Мынау ауылға заттар алам, немесе жительдерден бірдеме сатып алам. Бірақ заттарым ноль ғой. Темір киім, темір қылыштан басқа. Сол үшін мен біріншіден өзіме тамақ табайын, ағаш сындырып, сосын верстак жасап алайын. Кеттім. О, ет. Біртүрлі өсімдіктер. Мен бірінші рет көріп тұрмын Майнкрафтта. Ну не, ойбай, мені өлтіріп отыр ғой. Ей, не, не, ой. Ой, мынау тілден ашады ғой, мынау. Жегісі кеп тұр мені. Не, ой, ауырады ғой, не. Ой, жеңдім оны. Уф, қиын болды. Мынау да, ойбай, мынау да сондай екен ғой. Ой, ой, на. Уф, жеңдім оны. Біткен шығар. А жоқ, әне, мынаны жеп көрейін ба? Подписка мен колокольчикқа басыңыз, достар. Жеп көрдім. О, мынау түнде көретін эффект береді ғой. Әне жерде әлі бар олар. Қазір верстак жасайын. А, иә, верстак неге керек? А, жарайды, верстак жасайын. Осы орманнан кетейінші. Жительдерде бола тұрам. Бірдеме скрафтить етуге бола ма осы заттан? Осы мынау бір еттен дей ма, анау өсімдіктен шыққан. Түк скрафтить етуге болмайды жаманы. Бірақ жеуге болады. О, қарным аштым. Мысық, әне қара. Жарайды, кеттім. Оларды қайтсе де жеңіп тастаймын келесі рет. Сосын ешкім олардан жеңілмейді. Енді кеттім. Ой, қазір ағаштардан аңдып тұрам. Әне олар, анау лаваның жанында қалай қорықпайды? Жарайды, шабуылға барайын ба? Арттан келейін оның артынан қазір. Бірінші етімді жейін де арттан келем оның. Міне, ой, бұны шығып кетті, мені көріп қойды ол. Жарайды, төбелесем. Ойбай, екеуі. О, біреуін өлтірдім. Ой, екеуі де жеңілді. Қарным ашты, мынаны жей салайын. Джелли дей ма? Жарайды, тығылып қалайын. Мен көрмей тұрған шығар. А, көріп тұр екен ғой. Нә, нә, нә. Ху, мен. Әне, міне ол. Нә, нә. Уф, уф, мен оны жеңдім. Ой, мұны лаваға құлай жаздады, мәссаған. Жарайды, бірінші тамақты жеп алайын, сосын регенерация жасайын. Нә, ай, ұра алмай қалдым ғой оны. Қазір тағы да бір рет шабуылдап көрем оған. Бірінші оны арт, уф, екіншісіне арттан на, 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 у, мен көрмей қалдым, әне. Уху, мен жеңдім. А жоқ, әлі екеуі бар екен ғой. Мә, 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 ойбой, өлтіріп жасадым ғой. Мынаны жей салайын. Болды, мен сені жеңем. Қазір жей алайын барлық тамақты. Жеңетін шығармын. Ой, ет жейсің ба? Ет жемесең, жеме. Ай, мынау менің етім ғой. Сен өзің жемейсің ғой.